4 марттан 10-сына қадар христиан динін тұтушыларда ең тоқлықлы қам көңілі бейрәмлерінің бірсі Мойша Буатнасы дәуам еті. Ол 7 күн бейрәм етілі, қар күннің өз есімі қам мәғнәсі бар. Дүшәмбі Мойша бұны қаршылау күні. Халықта ол шырашулар деген есім алған. Бүгінні хұжабекелер құймақ пішірелер. Сейшәмбі күні ойындар деп атала, бүгінні орамда көңіл ашып юрелер. Шәршәмбі күні сыйлану белгілеп өтілі, бүгінні ғойләләр хатынның әтиенесіне қонаққа баралар. Пәнжешәмбі Мойша Буатнасының 4-ші күні, аны ойын күлкі деп атағаннар. Бүгінні орамда масы көлем көңіл ашулар башлана, мұнда да иқтибар үзәгінде қоймақ болам. Жұмға Мойша бұның 5-ші күні әбей кеші деп атала. Бүгінні кеулер жауап кешесі ұйыштырғаннар. Мұнда енді кеу кіші өзінің хатынының анасына қарата құрметін хәм қайнар мәхәбәтін көрсәтір үшін аны қоймақ білән сыйларға тиеш. Шимбе ирнің қыз туғаннарында кеш отыру бәйрәм ету. Бүгінні барлық туғаннарға еріп шығалар хәм қоймақлар білән сыйланалар. Якшәмбі күн йомғақлау күні, кешіру күні, бұл күнні кішілер бір-бірсінен ғафу етуіні сұрайлар һәм шуннан соң қағида боларак көңілле етіп жырлайлар һәм бейлер. Шулай итеп масленицаны ұзаталар. Халықта исе бәйрәмне яқтау шақлар қыш белән саубуллашуға һәм язны қаршы алуға бағышланған шаулы жырлар һәм биюләр белән ұзаталар. Ә инде дүшәмбі 11 марттан 28 апрельгә кадәр олы ураза башлана.